Қарағанды қаласының білім бөлімі және Мағжан Жұмабаев атындағы номер 39-шы мектеп гимназиясы Мейкатон 2019 қалалық STEM жобалар фестивалін өткізді. Робототехника арқасында ауыр жүктерді көтеру, үшті баспа арқылы өмірге керекті құралдарды жасап шығару тәрізді өнер табыстарын әр мектептің оқушылары ұсынып көрді. Бүгінгі фестивалімізді бастай отырып, біріншіден бәріңізді тәуелсіздік күнімен құттықтаймын бәріңізді. Тәуелсіздігіміз ол болсын. Осылай тәуелсіздігіміздің арқасында осындай көп фестивальдар өтіп, еліміз жарқырап, алға қарай баса берсін, Қазақстанымыз алға бассын. Гүлсім Қожахметованың құттықтау сөзімен бастау алған фестивальде 1 мен 11-ші сынып аралығындағы 107 оқушы қатысып отыр. Балалар Smart Help, жаһандық мәселелердің жергілікті шешімдері тақырыбында өз жұмыстарын қорғамақ. Все очень просто. Қазіргі таңда робототехника өте жақсы дамыған, бірақ оны қашан және қалай қолдану керек екенін екінің бірі біле бермейді. Сондықтан біз оқушылар арқылы өмірге керекті өнер табыстарды жасап шығармақпыз. Бүгінгі күні STEM технология оқушылардың инженерлік және жаратылыстану ғалымдарын оқуға деген қызығушылықтарын арттырып, олардың зерттеушілік потенциалын дамытуға жаңа мүмкіндіктер береді. Айта кету керек, осымен екінші рет ұйымдастырылып отырған STEM білім беру жобасында 21 білім ұйымы жұмыс жасайды. Қазіргі уақытта ақпараттық жүйе біздің өмірімізді өзгертіп жатыр. Мейкатон 2019 STEM жобасын біздің мектепте екінші рет өткізіп жатыр. Және де бұл бізге болашақ маман таңдауға көмектеседі. Мен осы STEM жобаларынан, яғни сумма категориясы бойынша қалалық, облыстық, халықаралық байқауларын жүлдегерімін. Және де алдағы уақытта осындай STEM жобалары көп болса екен деген тілегім бар. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды 101-ші мектептің World of 3D командасы, екінші орынды 63-ші мектептің Fire Safety тобы еншілесе, үшінші орынды 51-ші мектептің Teenagers ұжымы қанағат тұтты. Ақсәуле Серілхан, Шалқар Алтынбек, Наталья Зайц, 5-ші арна.